Қайырлы күн, құрметті телекөрермендер. Сағат тілі 12, демек тобыл тынысы бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Алдағы 1 сағат 30 минутта сіздермен бірге әңгіме дүкен құрып, телефон арқылы кері байланыш жасап, біздің керемет деген қонақтарымызбен сұхбат өрбітіп, біздің жаңартылған айдарларымызды қарайтын боламыз. Сол себепті екі көздеріңіз біздің тобыл тынысы бағдарламасында болсын дегіміз келеді. Енді жұмыс аптасының соңғы күнінде әдеттегідей студия төрінде мен Жанар Ержанова және де менің ауыспайтын жүргізушім. Ясно, спасибо большое, Жанара. Здравствуйте, уважаемые телезрители. В эфире телеканала Костанай, программа «Тобыл тынысы». В ближайшие 90 минут, по традиции полтора часа, мы с вами будем общаться на абсолютно разные темы с разными гостями, музыкальные композиции наших с вами отечественных казахстанских авторов и исполнителей. Также нас ждет множество рубрик, которые готовят на постоянной основе наши коллеги-журналисты телеканала Костанай. Уважаемые друзья, прогноз погоды, все это по порядку, конечно же, сегодня будет как обычно, но от вас мы требуем всего лишь одного: хорошее настроение, заряд позитивных эмоций. Мы надеемся, подарим его, этот весь набор прекрасный именно вам, уважаемые друзья. Мы работаем в прямом эфире, телефон нашей прямой линии 543904, код города 8714-2. Также есть номер WhatsApp, который вы прямо сейчас видите на своих экранах, поэтому звоните, пишите, мы ждем ваших звонков и сообщений. Возможно, у ваших родных, близких, друзей или знакомых сегодня день рождения, либо же любое другое знаменательное событие. Звоните, поздравляйте. Мы обязательно прочтем ваше сообщение, если вы напишете в WhatsApp, и поздравим ваших родных, близких людей на всю страну. Я расменде тамаша көтеріңгі көңіл күй демекші. Бүгін енді жұмыс аптасының соңғы күні, алда екі күндік демалыс күтіп тұр. Барлық телекөрермендеріміз осы күнді, осы демалыс күндерін асыға күткен деп ойлаймыз енді. Сол себепті, егер де көңілдеріңізді одан әрі көтергілеріңіз келсе, онда тобыл тынысы бағдарламасымен бірге болыңыздар. Және де кері байланыс орнату арқылы тележүргізушілерге өздеріңіздің ізгі тілектеріңізді, жылы лебіздеріңізді жеткізсеңіздер болады. Ол үшін 4-39-04 номері, Қостанай қаласының коды 8-714-2. Бізге хабарласып, міндетті түрде кері байланыш жасаңыздар. Уважаемые друзья, наш эфир продолжается, ну, можно сказать, он только начинается, да, Жанар, и мы довольно-таки бодро врываемся в самый последний вагон уходящей недели, потому что сегодня у нас на календаре пятница, крайний день рабочей недели. Все будем отдыхать, но не все, как оказалось, потому что в субботу мы тоже работаем, будет специальный субботний выпуск, уважаемые друзья, специально для вас, а возможно, его и не будет. Это мы посмотрим, а в скором будущем поживем, увидим. Так скажем, да, прогноз погоды будем смотреть, потому что благодаря нашей программе на самом деле она актуальна, да, тем, что в нашей программе есть абсолютно все, да. Прогноз погоды — это очень хорошая вещь, потому что вы знаете, как сегодня правильно нужно одеться, потеплее, да, или можно налегке выйти на улицу. В нашей студии не только прогноз погоды, естественно, мы обсуждаем, но и самые последние мероприятия, которые проходят в нашем городе, в нашей Кустанайской области. Вы тоже можете рассказывать о последних событиях, возможно, даже из вашей жизни, позвонив по номеру 543904. Көзі қырақты телекөрермендеріміз соңғы күндері байқаған шығар, қазір тобыл тынысы бағдарламасы жаңаша форматта шығып жатыр. Және алғашқы бағдарламаның 30 минутында сіздердің назарларыңызға біздің жаңартылған айдарларымыз, сонымен қатар керемет әсем әуендер ұсынылатын болады. Сонымен қатар осы уақыт аралығында сіздер бізге хабарласып, өздеріңіздің жақындарыңызды, туған туыстарыңызды құттықтай аласыздар. Егер де 4-39-04 номеріне хабарласуға мүмкіндік болмайтын болса, онда біздің әлеуметтік желілерімізге, оның ішінде Инстаграм, Твиттер, сонымен қатар бізде Телеграм, сосын ресми сайтта бар, иә? Осының барлығына кері байланыс хабарламаларыңызды жасаңыздар болады. Біздің режиссерлер бізге жеткізіп, міндетті түрде осындай теледидардың алдында тікелей желіде осының барлығын телекөрермендерге жеткізетін боламыз. Уважаемые друзья, если по какой-то причине вы не смогли посмотреть нас сегодня в формате онлайн, не отчаивайтесь. У вас уникальная возможность перейти на наш официальный сайт kostanaytv.kz и уже там посмотреть эту программу и множество других, а также новостные сюжеты и целые новостные выпуски в формате офлайн. Также есть у нас официальная страничка в Инстаграме, tobyl_tnc, и свой YouTube-канал даже. Представляете, просто в поисковой строке вбиваете телеканал Костанай. Все удобно, все делается для того, чтобы вы с легкостью находили все те выпуски, которые вам нужны, уважаемые друзья.
друзья. Енді жаңаша формат деп айтып жатырмыз, я. Бізде бұдан бөлек ойын көтерерлік, көңіл көтерерлік, музыка мен байланысы талант тайм бағдарламасы бар, я. Бүгін осы бағдарламаның жаңа форматы, жаңа тәсілде теледидар көрермендеріне ұсынылған болатын. Өзіне ұнады ма, дейсіз? Понравилось, честно говоря, потому что, ну, стоит отметить, что Новый год – это всегда какие-то изменения, да, и наш телеканал не исключение, вносятся корректировки небольшие. Всеми вами любимая программа «Талант Тайм», которая выходит у нас во вторник и в четверг, да, раньше выходила. По крайней мере, да, во вторник на русском, четверг на казахском языке, наши постоянные телезрители знают. Ну, какой формат был? Один ведущий, да, звонки, музыкальные композиции, сейчас же… Программа выйдет у нас завтра, да, в субботу, мы ее анонсируем. Будет у нас два ведущих и гость еще, представляете? То есть будет и на русском, и на казахском языке одновременно. Но это, конечно же, не может не радовать, потому что наши две языковые аудитории, так скажем, да, люди, которые разговаривают на русском и на казахском языке, смогут смотреть эту программу одновременно. Классный формат, вы тоже, надеюсь, посмотрите новую программу, так скажем, да, ее можно так назвать, и вам она понравится. Мы в этом верим. Программа «Тобол Танаса» тоже немножко сейчас так подкорректирована, да, так скажем, тоже вносятся свои изменения. И теперь у нас будет больше времени для того, чтобы общаться с вами, принимать звонки, потому что первые полчаса мы будем слушать музыкальные композиции, смотреть множество разных рубрик и общаться именно с вами, уважаемые друзья. А целый час уже, да, по полчаса на русском, на казахском языке будем общаться с нашими гостями, которые будут приглашены в нашу студию, уважаемые друзья. Изменения таковы, но мне кажется, мне они, по крайней мере, нравятся, жена, тебе. Әрине, негізінен талант таймда қазақ және орыс тілді жүргізушілерді қосу, бұл енді тобыл тынысы сияқты екі жүргізушісі қатар отырып екі тілде жүргізген, бұл керемет, иә. Мұнымен қоса біздің Қостанай өңірінде шығармашыл жастар өте көп, түрлі аспаптардың құлағында ойнайтын музыкалық әуендерді осы аспаптар арқылы жалпы көрермендерге жеткізетін біздің жастарымыз жетерлік, иә. Бүгін қателеспесем, біздің тобыл тынысы эфирінен бөлек, енді тобыл тынысына біздің тұрақты көрерменіміз, тұрақты қонағымыз ғой, ол кісі біздің «Талант Тайм» бағдарламамызға келіп, домбыра арқылы осы түрлі әуендерді шырқаған болатын, я. Қателеспесем, телекөрермендер хабарласып, осыған барлығына жауаптарын тапқан болатын. Бұл дегеніміз не? Бұл дегеніміз әр жұма сайын, әр сенбі сайын кез келген осындай шығармашыл жастар біздің «Талант Тайм» бағдарламамызға келіп, өзінің шығармашылығын көрсете алады. Да, действительно, уважаемые друзья, Жанар, мне кажется, что теперь у нас в нашей студии, по крайней мере, программа «Тобол Танаса» будет меньше музыкантов. Тебе это не кажется? Ведущие программы «Талант Тайм» заберут? Қайта біздің бағдарлама, енді ел болашағы білімді жастардың қолында дейміз, я. Керісінше, біздің «Тобол Танаса» бағдарламасына елеулі жетістерге жеткен, белгілі сайыстардан, байқаулардан орын алған, ерекше талантымен көзге түсіп жүрген басқа бағыттағы жастарымызды, халқымызды, көрермендерімізді, қонақтарымыз шақырамыз. Да, действительно, талантливая молодежи в нашей Костанайской области, по крайней мере, очень много, и талантливых ребят хватит на все программы, я так думаю, да, и на «Тобол Танаса», и на «Талант Тайм», уважаемые друзья, поэтому мы в поиске всегда интересных людей, интересных историй. Если такие есть в вашем окружении, вы тоже можете связываться с нашей редакцией. Мы обязательно пригласим в нашу студию программу «Тобол Танаса». Телефон простой, я повторяю его постоянно, 54-39-04, код города 8-700-14-2. Интересные истории, интересные люди всегда должны быть, знаете, на экранах телевизора, чтобы о них знали и узнавали как можно больше людей, жителей Костанайской области, да что там области, всей республики в целом. Я расмене «Тобыл Танысы» бағдарламасын ақпараттық, сауықтық бағдарлама, сонымен қатар танымдық бағдарлама деп жатамыз. Сол себепті біздің бағдарламада елеулі жетістерге жеткен қонақтарымыз жайғасып, өздерінің енді тәжірибелерімен бөлісетін болады. Бұдан бөлек біздің әріптестеріміз, біздің шығармашылық ұжым ұдайы түрде айдарларды жаңартып тұрады, сіздер үшін тың деректерді дайындауға тырысады. Сонымен қатар эфирдің басында айтып өткендей, ауа райы температурасының қандай екендігін де біздің бағдарламадан көре аламыз. Осы орайда бүгін біздің ауа райын синоптиктері қандай ауа температурасы болжайды екен? Негізі таңертең жұмысқа келген кезде дала суық болған жоқ, иә? Негізінен. Минус 15 градус ауа температурасы. Бұл дегеніміз негізінен қыс үшін
оның ішінде ақпан айы үшін өте керемет көрсеткіш секілді. Сол себепті алдағы екі күндік демалысы жылы болып, өздеріңіздің жақындарыңызбен уақыттарыңызды өткізсеңіздер болады. Ал бүгін қандай ауа температурасы болады екен, онда бірнеше минуттан кейін барлығымыз бірге білейік. Да, уважаемые друзья, какой же будет погода сегодня, прямо сейчас? Мы попросим рассказать наших синоптиков. Внимание на экран. Құрметті телекөрермендер, тобыл тынысы бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай сабақтайды. 54-39-04 номері бізге хабарласып, кері байланыс орнатып, жақындарыңызды, туған туыстарыңызды туған күнімен немесе жай ғана осы жұма күнімен құттықтап қойсаңыздар болады. Біз сіздердің хабарламаларыңызды күтіп, міндетті түрде кері байланыс орнататын боламыз. Да, уважаемые друзья, наш эфир продолжается. Мы работаем в прямом эфире. Телефон прямой линии 54-39-04, код города 8-714-2. Также есть номер WhatsApp, который вы прямо сейчас видите на своих экранах. Поэтому звоните, пишите. Мы ждем ваших звонков, сообщений. Ну а пока ждем, мы продолжаем наш эфир. И надеемся, что у нас, как я говорил в начале эфира, получится зарядить вас, ну, так скажем, зарядом бодрости, приливом энергии. Потому что вся наша большая дружная съемочная команда работает только ради этого, ради вас, уважаемые друзья, и в том числе ради обратной связи от вас, уважаемые телезрители. Енді тобыл тынысы бағдарламасы сенбі күні көрсетілмейді. Почему? Сондықтан да енді белгілі себептерге байланысты оның орнына жаңа атап өткендей талантайымның жаңа форматы шығарылады, иә? Поэтому, значит, вот, уважаемые друзья, мы узнаем все от Жанары, видите, как всегда. Енді бүгін тобыл тынысы бағдарламасының осы аптадағы соңғы эфирі деп толық қанды ауыз толтырып айта аламыз. Сол себепті енді келесі дүйсенбіге дейін біздің ұжымды сағынып қалмас үшін телекөрермендеріміз пульттің алдында отырып, қостанай арнасын тобыл тынысы бағдарламасын көріп отыр, тамашалап отыр деген сенімдеміз. Уважаемые друзья, стоит отметить, что начали мы с тобой, Жанара, ну, так скажем, в середину недели, да, мы с тобой провели конец недели тоже. И видите, как у нас такие совпадения. Какая ответственная миссия лежит на ведущей программы «Тобыл тынысы»? В день, когда нашему телеканалу исполнилось 32 года, действительно, да, ввели программу «Мы с Жанарой». И завершаем неделю тоже «Мы с Жанарой», уважаемые друзья. Помимо нас еще тоже большое количество ведущих. Я к чему это все веду? К тому, что, помните, я вам про конкурс говорил, кстати говоря. Мы же все-таки решили эту тему развить, вместе со всеми ведущими собрались, да. И я хочу напомнить, что вы также можете звонить и говорить, отдавать свое предпочтение, свои голоса ведущим программы «Тобыл тынысы» не только за нас, Жанара. У нас целых три пары ведущих, разные люди. И, в принципе, каждому нравятся, да, свои ведущие. У каждого на вкус и цвет, в принципе, как говорит мудрая пословица, товарищей нет. Нравится каждому свое, уважаемые телезрители, поэтому звоните, пишите, возможно, вы уже подписаны на наш инстаграм kostanaytv.kz, там можете оставлять свои голоса в комментариях под публикациями. Читаем и слышим каждого из вас, и на основе всех сообщений, звонков, публикаций, комментариев и так далее будем делать один общий вывод. Ал бұл конкурсы негізгі мақсаты, негізінен үздік деп танылған тележүргізушілер, кішкене деген эфирге деген қызығушылықтары арты, мені телекөрермендер сағынып отыр, мен телекөрермендерге ұнаймын деген мақсатпен көтеріңгі көңілкемен эфирге шығатын болады, иә? Енді айтып жатырсын. 32 жыл телеарнаның туған күнінде, 32 жылдық туған күнінде эфирге біз шықтық, жұмыс аптасын біз де аяқтап жатырмыз, иә? Енді 16-шы... Это я уже, видишь, специально говорю, чтобы те зрители видели все, да, как мы выходим с Жанарой, чтобы за нас свои голоса отдавали. Ну, почему нет? Иә. Политика. Политика. Саясат. Жалпы 16-шы желтоқсан мерекелік шығарылымда да біз екеуміз шықтық. Тоже? Жаңа жылдан енді демалыстардан аяқ басып, жұмыс аптасына 4-ші қаңтар күні біз де шықтық. Ничего себе. Негізінен де жауапкершілікті алып жүрген жүргізушілердің бірі екенбіз, иә?
По-любому, жена. Угу. У нас должно быть первое место, уважаемые друзья. Не знаю ничего, звоните, давайте поскорее уже и говорите, кто нравится. Правильный ответ это, конечно же, Диас Жанара, потому что вот Жанара, в принципе, все подробно вам объяснил, да, почему так должно быть. Двух мнений быть не может, наверное, хотя может быть. Все люди разные, конечно. Сейчас своих любимчиков начнем продвигать. Угу. Оған қоса, біздің әріптестеріміз де негізінен өте жақсы жүргізеді. О, я не Мысалы, спорю, шикарные. Рахат пен Настяның жүргізгені көбісіне ұнайды деп сенем мен негізінен. Эфирді жандандырып, қызықты өткізуге тырысам. А ты смотришь, да, их эфиры? Арасында енді уақыт болып жатқан кезде, енді эфир болып жатқан кезде біз басқа жұмыстарды істеп жатамыз дегенмен арасында қалдырмауға да тырысамыз. Да, на самом деле, уважаемые друзья, у каждого из нас мы учимся, да, на постоянной основе. От каждого берем что-то новое для себя понемножечку, по чуть-чуть, и сами благодаря этому процессу совершенствуемся. Наш эфир продолжается совсем скоро. Нас ждет беседа с гостями. Я еще раз напомню, что формат меняется, и всего у нас два гостевых блока. Первый будет на госязыке, на казахском языке, а второй на русском. Все это делается для нашей аудитории, потому что мы знаем, что не только казахскоязычная аудитория, русскоязычная аудитория нас тоже смотрит. Работаем для вас. Еще раз напомню, номер 543904. Сейчас, Жанар, что мы будем с тобой смотреть? Музыку слушать, либо рубрику какую-нибудь посмотрим? Жоқ, негізінен, енді эфирдің басында телекөрермендерімізге уәде беріп қойдық, я. Біздің жанартылған, ұдайы түрде жанартылып тұратын айдарларымыз бар деп. Енді осыдан бірнеше ай бұрын қателеспесем, тіпті бір 8 ай бұрын ба, бір жыл бұрын ба, тобыл таны атпен шығып жүрген кезде, таңғы жетіде, міндетті түрде таңғы жаттығуды қосатын. Так. Ага. Дегенмен, қазір енді кімде демалыс, кім 9-дан басап жұмыс істемейді, мүмкін енді ұйқысына тұрып жатқан шығар, енді таңғы асын ішіп жатқан телекөрермендер бар шығар, оларды сергітіп алу мақсатында бір жаттығуды қосып жіберсек. Короче говоря, я так понимаю, если я правильно понимаю Жанару, да, мы сейчас будем делать зарядку. Вместе с вами. Вы не думаете, что мы сидим на диванах. Нет, мы встаем вместе с вами. Видео да, разминаемся, видео снимем обязательно, выложим в Инстаграм, как мы с вами вместе делаем зарядку, уважаемые телезрители. Прямо сейчас у нас для вас есть небольшой подарочек в виде рубрики «Жолдызбен жаттығу». Правильно называется? Жай жаттығу емес, жолдызбен жаттығу. Ага, жолдызбен жаттығу. Начинаем? Я ендеше. Егер де енді тұрып жатқан телекөрермендеріміз болса, немесе жай ғана шынықысы келетін телекөрермендер болатын болса, онда сіздердің назарларыңызға жұлдызбен жаттығу айдары, және мына жерде бізде диаста жаттығу жасайтын болады, я? Вместе, Жанар. Сәлем, құрметті көрермен, мен Бағдаулет Сапарбаев. Бұл Қазспорт арнасында жұлдызбен жаттығу бағдарламасы. Бүгінгі менің қадырлы қонағым Асхат Дүлмұхамедов, Азия чемпионы. Асхат, қош келдіңіз. Енді негізгі бөлімге көшеміз. Негізгі бөлімде күш жаттығуларын жасайтын боламыз. Ең бірінші жаттығу, ең қарапайым жаттығу. Аяғымызды иығымыздың тұсына қоямыз. 10 рет отырып тұрамыз. 1. 2, 3, 4. Оп-оңай жаттығу, құрметті көрермендер, біз бемірге қайталап отырыңыздар. Дем аламыз, дем шығарамыз. Енді 2 рет, 9, 10. Керемет, бірінші жаттығуды бітірдік, енді келесі жаттығуға көшеміз. Сіздер күрешшілер болғандықтан белге көп жаттығу жасайтын боларсыздар. Сол белге бір жаттығулардың біреуі, ол үшін кремшеге ішімізбен жатамыз. Аяғымызды, қолымызды созып ұстаймыз. Және дем шығарған кезде аяғымызды және қолымызды еденнен көтереміз. Асхатаға белдің бұлшықеттерін сезіп атысы ба? Иә, әрине, өте мықты жаттығу екен. Осы жаттығуды өзіңіздің дайындықтарыңызда қолданасыз ба? Әрине, әр жаттығуды қолданамыз осы. Енді 2 рет, 11, 12. Жақсы, беліміздің бұлшықеттерін дайындадық, енді іштің бұлшықеттеріне көшеміз. Ол үшін кілемшеге арқамызбен жатамыз.
қолымызды жамбасымыздың астына қоямыз, және аяғымызды бірге ұстап, түзі ұстап, дем шығарған кезде аяғымызды жоғары 90 градусқа көтереміз. Осы жаттығуды 12 рет жасаймыз. 3, 4, 5, 6. Данияр, үш бұлшықеттерін қаншалықты жиі жаттықтырасың? Әр жаттығу сайын. Әтпесе ол маңызды. Енді екі рет 11, 12. Негізгі бөлімді бітірдік. Енді Асхат аға, өзіңіз бүгінгі бағдарлама сізге қалай айтып жүрсеңіз. Өте керемет бағдарлама. Өзіме қатты ұнады. Спортпен шұғылданыңыздар. Біз сіздер үшін пайдалы болуға тырыстық. Қазспорт арнасында жұлдызбен жаттығу бағдарламасы. Сау болыңыздар. Құрметті телекөрермендер, тобыл тынысы бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Енді біздің шығармашылық ұжым дайындаған осындай керемет айдардың арқасында сіздерде жаттығу орындады деген сенімдеміз. Біз де мына жерде құр отырған жоқпыз. Нет, я вот до сих пор шею разминаю, уважаемые друзья, видите, никак не могу остановиться, только что отжимали, здесь приседали, что только мы не делали, ну потому что мы хотим с вами взаимодействовать, быть с вами на одной волне, уважаемые телезрители, наши любимые, я не побоюсь этого слова, дорогие друзья, за столько лет уже стали, да, непростая у нас разминка, а разминка со звездой, да, ничего себе, даже такое бывает. Спасибо большое нашей главной, да, корпорации телеканала «Казахстан», который находится у нас в городе Астане, за то, что предоставляют нам такой видеоматериал. Действительно, это большая, наверное, честь для каждого из нас заниматься со звездой, да? Упражнения, зарядку делать. Делаете вы зарядку днем, в обед, я не знаю, там, утром. Мы тоже хотим знать. Мы с Жанарой делаем, да? Делаем? Утром делаем? Она рассмеется, навряд ли она делает, но вы-то знаете, что я-то делал уже, телезрители. А делаете ли вы? Я вот свою мысль не закончил. Тоже хотим знать, вы можете рассказать об этом, позвонив по номеру 543904, а код города 8-714-2. Рассказывайте, какие упражнения ваши любимые. Мы с Женарой, вот я еще раз повторюсь, каждое утро все же делаем, да, Зина? Корпорациядан келген айдарды қарап отырмыз, жұлдызбен жаттығу деп. Енді осының баламасы ретінде неге өзімізге сондай бір айдар ойлап таппасқа деген бір ой келіп отыр? Мысалы, диаспен жаттығу деген секілді. Можна, спокойно. Немесе, тобыл тынысы бағдарламасының жүргізушілерімен жаттығу деген секілді. Сондай бір айдар ойлап тапсақ, керісінше қызықтырақ болатын секілді. Можно сделать зарядку с Жанарой. Вкусные секреты с Жанарой, вкусные секреты с Ясеном Спаевым. Раньше у нас была постоянная рубрика, уважаемые телезрители. Она, к сожалению, была закрыта, но в скором времени, возможно, вернется. Тоже анонсируем, видишь, мы же, Жанар, программа у нас интересная. Все программы, которые у нас есть помимо Тобол ТНС, мы анонсируем именно в этой студии, в нашей студии этой программы. Хорошая была рубрика. Мне кажется, Жанар, можно, знаешь, тебе придумать такую рубрику «Уход за собой вместе с Жанарой Иржановой». Почему нет? Будешь рассказывать, какими средствами лучше пользоваться. Ты же можешь. Такая красивая соведущая, уважаемые друзья, мне кажется, она сможет, да? Мүмкін. Негізінен біздің бағдарламада, біз диаспен жүргізетін шығарылымда рубрикалар, айдарлар ауысып тұрады. Мысалы, біздің шығарылымда бір өлен, бір әлем айдары шығарылады. Жұлдызбен жаттығу, жұлдыз жорамал және гороскоп. Бұдан бөлек бізде киномания деген айдарымыз бар. Одан кейін қалды блогер деген айдарымыз бар. Тарихтағы бір күн, яғни кішкене танымдық бағыттағы дәл бүгін қандай тарихи оқиғалар болды. Оны барлығын, мысалы, басқа әріптестеріміз жүргізген бағдарламадан көре аласыздар. Мысалы, бір өлен, бір әлем деген. Керісінше, мысалы, қазір біздің жастар арасында мәнерлеп оқу шешендік өнерге жақын, енді өленді
шығарманы мәнерлеп оқитын жастарымыз өте көп. Солардың енді қырын ашу мақсатында, олардың талантын, шығармашылығын көрсету мақсатымызда біз оларды эфирімізге шақырып, олардың өлеңдерін көрермендерімізге паш етіп жатырмыз. Бұл мысалы керемет мүмкіндік. Біздің өңіріміз осындай талантты жастар бар екендігін білуіміз керек. Бірер минуттық айдардың ішінде дәл осындай танымдық бір айдар шығады. Да, рубрик у нас будет большое количество, в том числе музыкальных композиций. Я еще раз напомню, но сейчас потихонечку время подходит, знаете, к чему? К показу анонсов, которые у нас будут транслироваться на телеканале «Казахстан». И транслируются уже сейчас. Это турецкие сериалы, да, по-моему, но на казахском языке. Біреуі қазақша. А, біреуі қазақша. Негізінен біреуі қазақ елінде түсірілген қазақ актерлерімен бірге «Сезім толқыны», екіншісі енді түрік тілінен аударылған. Негізінен түрік. А как второй фильм называется, Жанр? Не помнишь? Я вообще название не запомнил. Негізінен қазір енді жұмыс басты болғандықтан осындай сериалдарды көруге уақыт жоқ, себебі түрік сериалдарын білеміз. 2-3 сағаттан. Какие сериалы? 70 серия болады. Мысалы, карантин кезінде. Карантин. Ол кезде енді оқу да онлайн болды, уақытын далаға шығуға болмайды. Жүре алмайсың, қыдыра алмайсың, үйден шықпайсың. Осындай уақытта сериал көрмегеннен басқа не істейсің? Негізінен «Черная любовь» дегенді бұрыннан естіп жүрген. Это вообще там у нас приезжал недавно исполнитель, да? На чем он там играет? «Терапия души». На чем он играет? На виолончели, да. «Терапия души», у него концертная программа. Так вот, Жанара очень-очень хотела, я знаю, услышать именно эту мелодию, да, из кинофильма «Терапия души». «Черная любовь», да? Чем так тебе нравится эта мелодия, Жанар? Отдыхаешь, расслабляешься под нее, наверное, да? Негізінен айтамыз ғой, енді жұмыс көп болған кезде, кішкене қиындықтар болған кезде адамның көңілі түседі, кәдімгідей. Ал енді өзін аты айтылып тұр ғой, терапия души деп келді, расымен де адамның көңілін көтеретін, оның бір тамаша көңіл күйде болуына бір септігін тигізетін бір мелодияларын бірі деп сенем, түсінем. Негізінен «Черная любовь» деген сериалдың өзі де ерекше. Қателеспесем 76 сериядан 3 сағаттан тұрады. Сол кезде, осы түрік телехикаясын қараған кезде, менің күнім мен түнім ауысып кеткендей болды. Расымен де таңғы сағат 7-де жатып, обед кезінде түскі уақытта тұрып жүретінмін. Негізінен қарауға кеңес берем. Да, фильмов очень много, я знаю, особенность именно турецких фильмов в том заключается, что серий очень много, да, на самом-то деле, несмотря на то, что вот я говорю, что не знаю, да, названия турецких фильмов, их очень много, и даже я посмотрел один из них, «Запах клубники», смотрел уже? Караган жоқ, брат. Очень-очень-очень интересный фильм. Конечно, все серии я не смотрел, потому что, ну, понимаете, сами работы, да, времени у нас нет, у журналистов постоянно загружены, заняты мы. Но пару серий я посмотрел. Очень интересный фильм. Актерский состав подобран вообще шикарный, просто замечательный. Мы с Жанарой, наверное, советуем вам посмотреть. В том числе, пусть Жанара тоже, наверное, да, посмотрит. Найдешь время, Жанар, на выходных? Енді түрік телехикаясы деп жатырмыз. Дегенмен қазір қазақ киноиндустриясы да дамып келе жатыр. «Сезім толқыны», «Сезім толқыны» 21:30-да көрсетіледі. Оған дейін «Ақжауын» деген телехикая көрсетілген. Мен кәдімгідей соны уақытымды бөліп, 21:30 болатын болса теледидардың жағып, бірден сол сериалды қарайтын. Негізінен «Ақжауын» сериалы осыдан 2 жыл бұрын түсірілген, қателеспесем. Бірінші сезоны 1 жыл бұрын, сосын жақында осы жазда 2-ші сезон түсірілді. Кәдімгідей осы сериал мені өзіне бір тартып алды, ұнады. Да, на самом деле, Жанара права, киноиндустрия Казахстана очень хорошо развивается, да, в последние годы. И олицетворением всех кинофильмов нашей казахской киноиндустрии для меня является «Бизнес по-казахски». Все серии, да, или как там их правильно назвать, все разные фильмы, где только наши казахи не побывали. Да, и в Индии, и в Африке. Турция. Да не Корея. И в Корее. Уважаемые телезрители, это не может не радовать. Конечно же, очень интересные фильмы. Нурлан Хуэнбаев, он там, по-моему, главный продюсер, да, этого фильма. Полностью всех серий. Еще и главный актер, да, кажется. Шикарно снято, на самом деле. Нуртас Адамбай, да, только чего стоит. Келин Касабина. Еще серия сошла. Да. Сезон. Три сезона вышло. А еще сам, помните, Нуртас Адамбай играл главную роль в фильме «Аким».
«Аким» – очень интересный, смешной фильм, тоже недавно был. Нет, не недавно, около года назад, наверное, был в кино, да, транслировался? Два года назад. Да, мы его тоже, конечно же, ходили, смотрели. Ну, а почему мы говорим про турецкие фильмы и сериалы на казахском языке? Потому что прямо сейчас вас ждет анонс этих фильмов и сериалов. Друзья, внимание на экран. Яғни, қандай бағыттағы телехикая екенін білу үшін, біздің ұжымның анонсын сіздерге ұсынамыз. Я көріп, тамашалап, мүмкін уақыттарыңыз болып жатса, кешкі уақытта қарайсыздар. Да, уважаемые друзья, сразу после мы продолжим. Будьте вместе с нами. Қалай? Қорғансызға жұбаныш болып. Мен мына жерде шай қойып, гүл етіп дайындап қоямын. Қиындықта қасынан табылғаны мен. Түпкі мақсаты мүлде қарама қайшы. Сәуле апай екеміз қосқысы келетінін айтты. Әлде басқа біреуің бар ма? Я, бар. Мен сені сүйем. Екеміз үйренеміз, тоқып. Жігер қолымды алыппын. Қозыме көрінбей. Сезім толқыны. Толқын үйге қайты. Мен сені қайды екеніңді білем. Егер қайтпасаң, мен сені артыңнан іздеп барам, толқын. Жердің астына кіріп кетсең де, мен сені тауып аламын. 30-шы қаңтардан бастап, ұлттық арнада. Кемеде жүргенде, әкем маған қара теңіз сияқты бол дейді. Апа, теңізді қараш, бұл теңізді де тек қана терезеден көреміз бе? Күн сайын. Жақыннан тамашалағың келе ме? Нәзік сезіммен саулаған. Соншама жақсылық жасап отырсың. Берғана шырағым, біз қара теңіздіктеріміз. Кіріптар жандарды қорғаймыз. Махаббат тұтқыны. Қазақстанда. Сен маған сенесің бе? Ендеше тәуекелге бел қой. Құрметті телекөрермендер, тобыл тынысы бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Енді керемет анонс, иә, қарайтын болсақ, махаббат телехикаясы жайында сезім толқыны өзін ата айтып тұр, кішкене лирикалық бағытта кино екендігін көруге болады, иә. А мы будем эти фильмы смотреть с тобой же даже? Егер де уақыт болып жатса, міндетті түрде. Обязательно найдем время и будем смотреть вместе с вами, уважаемые телезрители. Мы в это верим, потому что надеемся, что вы возьмете с нас пример и, конечно же, присоединитесь к этому. Давайте киновечер как-нибудь устроим, да, и посмотрим все эти фильмы. Обязательно нужно это сделать, я так считаю, потому что нужно поддерживать наших казахстанских отечественных. «Толкана» – это как раз-таки наш казахстанский, да, фильм. Нужно поддерживать нашу казахстанскую развитие, казахстанская киноиндустрия, уважаемые телезрители. Наш эфир продолжается и приближается время к самому интересному, к тому моменту, когда в нашей студии появится первый гостевой блок. Ендеше уақытты көп сөзбай, бұл жолы музыкалық үзіліске кезек беріп, әрмен қарай студиямызға біздің қонағымыз жайғасатын болады. Ал ол қандай бағытта әңгіме өрбітеді екен, қандай жаңалығымен бөліседі екен, оны білу үшін тобыл тынысы бағдарламасын басқа бағдарламаға ауыстырып тастамаңыздар. Шындар асқар бейек торады Топырағым қасиетті әр қашан Мұрынымнан исі кетпей жүр әлі Жүрегімде ыстық шоқтай басылған Сағындым ғой өскен жерді жасымда Ақ сәлемін әнге сап Жылғыстар сипап өтсе басымдан Басымдан Жерім қымбат маған таудала Алтын бесік жер жәннәтті аумаға
балалығым балғым берім сен өткен қыраның нағыштар болып самғаған сағынышым тасқын судай тасыған сағындым ғой өскен жерді жасымнан әзаланыңа сәлемін әнге сап жылғыстар сипап өтсе басымнан басымнан Уважаемые друзья, наш эфир продолжается. Как и обещали, в нашей студии появился первый гостевой блок. Гости интересные, вы с ними можете общаться. Я еще раз повторюсь, позвонив по номеру 543904, вы можете задать свои вопросы, они с удовольствием на них ответят. Давайте более подробно представить наших сегодняшних гостей и дадим возможность моей прекрасной соведущей Жанаре. Рахмет, Дияс, ендеше, енді көптен күткен қонағымызда студиямызға жайғасты. Бүгін Тобыл Танысы бағдарламасының кезекті қонағы Сыздықова Динара Батыр қызы, 28-ші мектеп гимназиясының психологы. Негізінен біздің бағдарламамызда көптен бері психолог болған жоқ. Сол себепті адамның жаны, адамның жан дүниесі жайында әңгіме қозғайтын боламыз. Динара, студиямызға қош келдіңіз. Добро пожаловать. Көңіл-күйіңіз қалай? Сәлеметсіздер ме? Рахмет. Жақсы. Кішкене құлазып тұр, бірақ жақсы. Етпейді. Негізінен кәдімгідей өзіңізді еркін сезініп, біздің телекөрермендерімізге керемет бір бағдарламаны көрсетейік. Негізінен сізді шақырған басты себебіміздің бірі, сіз қалалық деңгейдегі жыл психологы байқауының жеңімпазысыз, яғни Қостанай қаласының үздік маманы деп атауға толыққанды негіз бар. Ендеше осы конкурс жайында бастасақ, сөйлессек, жалпы қандай байқау, қашан ұйымдастырылды, жеңіске бастар жол қандай болды? Жақсы, рахмет. Негізі конкурс декабр айында басталды. Декабрдің 28-ніне қартайма конкурс үш этаптан тұратын болды. Қалалық, облыстық және облыстан өткендер республикалық. Бірінші этапында, жаңа қалалық этапында бізге эссе жазу керек болды. Яғни психология туралы, психологияны неліктен таңдадым деген сияқты еркін тақырыпта. Мен тақырыпты таңдағаным психология және мен деген тақырыпты таңдадым. Ол жерде мен өзімнің психология саласын қалай бастағанымды, неліктен ол мамандықты таңдағаным туралы жаздым. Сол эссем арқылы бірінші орынға ие болдым. Содан кейін облыстыққа өттім. Облыс осы январдың ортасында болды. Өкінішке орай облыстық неден кезеңнен өте алмай қалдым. Ал облыстық кезеңде бірінші орын алғандар республикалық кезеңге жолдама алады. Ол қай қалада ұйымдастырылуы керек болған? Иә, облыстан бірінші орын алғандар және гран-при алғандар олар Алматы қаласына март айында республикалық кезеңге барады. Алматы қаласына. Енді айтып қалдыңыз, қалалық кезеңде мен өзім эссе жаздым.
не себептен психологияны таңдады, мен және психология деген секілді. Кішкене осы материалыңызға, шығарманызға үнілсек, не себептен психология? Негізі өзі мен бұл психология саласына түсудің өзі бір ерекше болды. Өзім осы 5-ші мектепте оқығам, 9-ші класты бітіріп, бітірер кезінде кішкентай кезімнен арманым дизайнер болды тұғын. Бірақ әкешім оған қарсы болды. Әкем айтатын, мұғалім бол деп, мұғалім болсаң, өлмейтін мамандық деп айтады. Бүкіл жерден жұмыс табасың, әрдайым жұмыссыз қалмайсың деген сияқты. Солай енді миымызға құйып өсірді да. Сосын 9 бітірерде енді таңдау тұрды, мамандық таңдауға уақыт келді дегенде, сосын әкем алдыма не қойды, выбор қойды дегенде, сосын айтты, осылай осы Қостанай қаласында педколледжіне мұғалімге таңдап түсіп көр, түсе алмай қалсаң, өзі өз қалауымен түсесің деген секті. Мен өзім мектепте бір подружкам болды, осы екеуміз армандап жүргенбіз, 9 бітіріп, Астана қаласына кетеміз деген сияқты, дизайнерлыққа түсеміз деп. Сөйтіп жүргенде уже 9-ды да бітіріп, аттестат алып, мамандық таңдауға көштік. Сосын енді жаңағы әкем сөзін жерге қалдырмаймын деп, Қостанай қаласындағы педагогика колледжіне бастауыш маманына тест тапсырдым. Енді қатты қиналған жоқпын, өзім ойладым, енді тесттен, енді наугат дейді ғой, наугат тапсырып, өтпей қалатын, өтпей қалам деген мақсатпен. Өтпесе, Астана қаласына кетемін. Іштей сондай мақсат болды, енді шын айтайын, өтпей қалайым дегенде. Сөйтіп тесттің тапсыратынымызда уақыты келді, тестке барып, жаңағы енді кіргізді барлығымызды. Барып енді бірінші тест жұмыстарын алдым да, ең бірінші қатарға отырып, басқа балалар әлі тест алып жатыр, мен жаңағы алдыда отырдым да, өтірік уже оқыған да жоқпын, 4 пәннен 100 сұрақ болды, қателеспесем. Барлығын наугат белгілей бастадым да. Біліп тұрған сұрақты да қате белгілеп. Оқыған жоқ, мен даже шын айтайым, қандай сұрақтар екенде оқыған жоқ. Да, математика болды, еще есеп шығару керек болды. Бір әрі кетсе, бір 20 минуттың ішінде белгілеп болып, тапсырып шығып кеттім. Жаңа жерде комиссияда отыратын адамдар таңғалып қалды да, сіз орындадыңыз. Банда математика бар еді ғой деп қояды. Мен айтамын, иә, болдым деп тапсырып кетіп қалдым. Енді черновик деген бар, черновиктің ішінде таптаза. Иә, черновик таптаза уже. Сосын сөйтіп кетіп қалдым үйге. Келгенде енді білмеймін, бір түрлі іштей өзім сездім, өтпеген шығармын деп, уже кетемін ғой деп, жаңағы уже билет қарап отқансың ғой Астанаға. Сөйтіп кешкі жақ мамам екеуміз жаңағы нені қарауға бардық, тесттің результаттарын сыртқа неге іліп қойған, бүйтіп бөлік-бөлік іліп қойған ғой, қазақ тілінен қанша балл, математикадан 4 пәнді бөлек іліп қойған. Сосын біз бірінші қағазды қарасақ, онда қазақ тілі деп тұр екен да, осын 21 деді. Енді біз қазақ тілі дегенді көрмей қалдық, мен 21 дегенді көрдім да, сосын өтпеген шығармын деп, проходной қателеспесем ол кезде 50 тұғын. Өтпедім ғой деп уже кетіп баратқам. Содан кейін ана жерде қыздар айтып жатыр, и бұл жаңағы бір пәндікі мына жақта, жалпы қорытындысы мына жақта екен деп, басқа стенд келіп қойған. Ол стендті қарасақ, ең бірінші тұрмыз списокта, хотя төменнен бастап қарағам ғой, енді төменде жүрген шығармын деп. Сосын ең бірінші жаңағы 81 балл алып тұр, максимальный балл алғанмын ғой. Сөйтіп өтіп кеттім, қалып қойдым, сөйтіп бастауыш маманы болып қалдым. 4 жыл оқу керек болды, ол кезде бізге стипендия беретін, 13 мың теңге стипендия береді. Сосын енді колледждік сәтім өте қызықты өтті. Колледжде енді өзімді біртүрлі жалғыз сезіндім, біртүрлі не в своей тарелке деген сияқты. Енді өзімнің қалауым болмағандықтан ешқандай желанием да болған жоқ оқуға. Енді для галочки барып жүрдім, мысалы кураторым түгендейді ғой күнде кел ойбай деп. Сөйтіп жүрген кезде кураторым мені білмеймін аяды ма, әлде менен шаршады ма, колледждегі жаңағы психолог маманы жазды. Ол кезде бізде Зияда Мендігалина тұғын. Сол кісі менімен бір жыл бойы шығар, бір жарым жыл жұмыс жасады. Сол кісі маған үлгі болды деп ойлаймын осы психолог болуға. Ол кісінің жұмысы жаңағы атқарған, мысалы менімен істеген ерекше жұмыстары біртүрлі менің ойымда қалды. Содан кейін ғана біртүрлі өзім психолог болғым келетінін сезіндім. Яғни мүлдем бұл бағытта, бұл салада жұмыс істеймін деп ойламадыңыз? Дегенмен айтады ғой, адамның емес алланың қалауы болады деп. Ана жерде өтірік белгілесеңіздер де жоғары балға ие болып, мысалы түсіп отырсыз. Бұл дегеніміз қазір мысалы қалалық деңгейдегі үздік мамандардың бірі атанып отырсыз, иә? Жанар, 28-я школа, да, в которой вы сейчас работаете, до этого работали в 5-й школе. Это кадетские школы, да, правильно называется. Как вы думаете, все-таки школы как бы больше такие специализированные, с таким особенным контингентом детей, которые, возможно,
возможно, в будущем, невозможно, а скорее всего станут военными, да, тяжелее работать, чем с обычными детьми, или же нет? Или там не только обучаются кадеты, еще и гражданские классы есть? Подробно расскажите. Жоқ, бізде, мысалы, қалай, 5-ші мектепке мен бірінші өзім 2009 жылы 5-ші мектепке кірдім, өзім сол мектепті бітірдім. Ол мектепте жаңағы кадет сыныптарда бар, жай сыныпта, және те гимназия сыныптары бар. Сосын 2009 ноябрінде бөлді мектепті, жаңағы қазір 5-ші мектепте кілең орысша оқитын балалар қалды, а 28 болып қазақ мектептері 28-ге бөлініп кетті. Бізде де солай жаңағыдай жас сарбаз, жас қыран кадеттері сынып оқиды, сосын гимназия мен жай сыныптар бар. Кадет сыныптарда, я бізде мысалы жаңағы кадетский военный жағына кішкене уклон бар, бірақ жай сыныппен де кадет сыныппен де былай қатты айырмашылығы жоқ. Балалар форма киіп, жаңағы формаға сай өзінің талаптары бар, өзінің ережелері бар. Соны ұстанып жүреді, бірақ қатты айырмашылығы жоқ. Қателеспесе, мектепте психологты жан танушы деп атайды, иә? Психология, жан туралы ілім, адамның жан дүниесімен жұмыс істейсіздер, иә? Енді осы орайда ересек адамдармен жұмыс істеген енді бір бөлек, балалармен жұмыс істеген бір бөлек, иә? Мысалы, сіз осыған дейін мектептен бөлек басқа жерде психолог болып жұмыс істеп көрген шығарсыз, иә? Жоқ, мен бірден балаларға, иә, бірден мектепке кірдім. Осы 2009-да КГП-ді бітірдім, психология саласын, содан сразу 5-ші мектепке психолог болып орналастым. Енді балалармен жұмыс істеген қалай екен? Енді олар көбісі айта бермейді, тұйық балалары болады, олардың проблемаларын түсіну қиын болып жатады, иә? Жоқ, баламен жұмыс істеу қатты қиын емес. Мысалы, бала алданғанға көнеді. Жаңа баланы мысалы алдап сулап, бетіп өзіне жақындарсаң, бала да сізге ашылады. Қазір көбінесе меніңше керісінше ата-анамен жұмыс істеу қиын. Өйткені қазір ата-аналардың көбісі жас ата-аналар. Енді тәрбие басы отбасыдан басталады дейді ғой. Мысалы, отбасында қалай тәрбиелейді, бала өзін мектепте де басқа жерде де өзін солай ұстанады. Балалар мысалы, жаңа мен өзімнің бір әдісім бар, енді хитрый способ дегенде, балада қандай да бір проблема болмасын, мен баланы бірінші өзіме жақын тартуға тырысамын. Яғни қыз бала болса, жаңа өзім подружкам сақталдырып араласып, иә, ол баланы сыртынан бақылап, содан кейін ғана мысалы жаңағы өз проблемасына қарай әдіс тәсілдер қолданамын. Сол кезде мысалы кейде ата аналар кедергі болады. Сіз мысалы қазір өзі психологтар, біз бұрын бүкіл баладан жаңағы психологиялық тесттер, психолог жұмыстар жүргізуге құқымыз бар түгін. А қазір оқу жылынан бастап біз әр ата-анадан разрешение, келісім шарт аламыз психологпен жұмыс істеуге. Кейбір ата-аналар болады келісім бермейтін. Неге? Өйткені ол көбінесе ата-аналар жаңағы өз проблемасынан қорқады. Яғни бала үйдегінің бәрін жеткізіп барады ғой. Жаңағы өзінің проблемасы шығып қалады деген қорқып, мысалы ата-аналар келісім басында, мысалы сентябрь кезінде келісім бермейді да, сосын осындай жағдайлар болды. Жылдың ортасына келген кезде керісінше өздері келеді. Мен баламен жұмыс істеңізші, мен баламда мынандай проблема болыватыр, мынандай көмек керек деген сияқты. Ал қазір мектеп оқушыларының арасында өзекті деген мәселе қандай, енді айта аласыз? Ол әрине мүмкін баланың көңіл күйі отбасындағы жағдайларға байланысты болмауы мүмкін, иә, тағы да әсер мысалы сыныптасымен қарым қатынасы бар, иә, мысалы мүмкін дұрыс емес шығар, соның әсерінен де балалар көбінесе күйзеліске түсіп жатады. Тағы да қандай басқа себептер бар? Кейбіреулер бар мысалы синдром отличника деген бар, иә, беске оқимын деп кәдімгідей оқумен ғана айналысып, соның әсерінен де күйзеліске ұшырап жатады. Иә, дұрыс айтасыз, сіз айтып айтқандай, жаңағы осы бүкіл мәселелер күнделікті бізде кездеседі жұмысымызда. Балалар мысалы жаңағы бірінші енді адаптация кезі болады, балалар қиналады, мысалы жаңа орта, 5-ші классқа көшкенде мысалы жаңа ортаға көшеді, үлкен буынға көшеді, тоже кішкене балалар қиналады өз өзін ұстануға, жаңадан келген балалар да мысалы жаңа ортаға бейімделуіне қиындалады. Сондықтан сіз айтқандай жаңағындай отбасы баланың жаңағы несіне, настроение, көңіл күйіне қатты әсер етеді. Енді мектеп кезінде оқып жүргенімізде жан танушы деген енді апай тек қана керек кезде ғана келетін, иә, мысалы бір анкета толтыру керек болады, құжатқа қажет болғандықтан ғана, мысалы біз оқушылар, менің кезімде мектеп оқып жүрген кезімде біз көбінесе психологтарға бара бермейтінбіз. Мүмкін ол кезде балалардың, оқушылардың, жасөспірімдердің психологтарға деген сенімсіздігі ме, мысалы көбінесе сенімкіремейтінбіз. Анкеталарды жүргізіп жатқан кезде де мысалы
мысалы, бізде өтір белгілей салатынбыз, я қазіргі балалар қандай, мысалы, олар психологтарға сенеді ме? Қазірде балалар, мысалы, көбінесе анкета берген кезде өтірік белгілейді, мысалы. Ана немін анкета болса, оны мүрдем өтірік белгілейді. Ал былай атын жазу керек болса, уже кішкене уже ойланып, оқып, мысалы, уже баланы көресің ғой қалай белгілеп атқанын. Қазір уже кішкене сөйтіп жауап береді. Бірақ бүкіл бала емес, кейбір арасында енді балалар бар, сенбейтін. Ондай, мысалы, өз мектебімде де бар ондай балалар сенбейтін. Бірақ енді біз өзімізге тартуға тырысамыз. Мына баламен сөйлесіп, өзімізге жақын тартып, баланың ішкі жан дүниесін білуге көмек. Сонда ғана бала сізге тартылады. Вот на ваш взгляд, каждый ли человек может стать психологом? Ну, просто получив образование, да, в университете, скажем, в нашем Костанайском региональном, да, на психолога отучился и пошел работать, или же нет? Это должно быть врожденное призвание, возможно, какое-то, и какими качествами должен обладать, ну, настоящий психолог, на ваш взгляд? Да, мне кажется, наоборот, казыр, каждый может быть стать психологом, салжай, жумстит, мсал, это вот тебе надо поступать, тебе надо работать, и они вот работают. Но, мне кажется, настоящим психологом может быть только тот человек, который может это все понять, помочь ребенку, принять, или тот человек, который сам когда-то пережил какие-то отношения или какие-то ситуации. Например, вот я в свое время пережила такой психический стресс, можно сказать, и моя цель сейчас вот помочь детям, чтобы они, у них не было, не повторялось вот такие ситуации, как у меня было прежде. Знаю, баланың жүзінен күлкі көру, балаға, мысалы, шын менде көмектесу, маған сол үшін, сол маған бақыт болып көрінеді. Жай былай, для галочки жұмысы емес. Негізінен дұрыс айтасыз, психолог ең алдымен адамды тыңдай білу керек. Мысалы, кей жағдайларда бізге құрбыларымыз келіп, өзінің проблемаларын айтып жатқан кезде, немесе бір таныс адамын өзінің басындағы, мысалы, жағдайларын айтып жатқан кезде кейде тыңдағымыз келмейді, иә? Оны түсінгіміз келмейді, шаршатып жіберді деп айтып жатамыз. Бұл дегеніміз адам психолог бола алмайды, иә? Расымен де психологтың ең алғашқы жұмысы, басты міндеті адамды тыңдай біле алуы, иә? Енді сіз өзіңіз айтып қалдыңыз басында, мен басқа мамандыққа түскім келді, әкем қарсы болып, осы мұғалімдік мамандықты таңдадым деп, иә? Қазір мысалы балалардың арасында сондай бір әкесінің, ата-анасының бір сен осы мамандыққа бар деп бір сөзінен аттай алмайтын балалар бар, иә? Сондай балалар келіп жатады ма? Ондай балалар көп. Жұмыс істейсіздер, иә? Иә, ондай бізде балалар көп, ондай ата-аналар көп, мысалы. Әр жиналыста мен енді по возможности енді бүкіл жиналыс, ата-аналар жиналысына қатысуға тырысам. Сол кезде хоть басқа тақырып болса да, міндетті түрде осы тәрбиеден бастаймын да, және де осы балаға алдына выбор қойған мүмкіндік беріңіз дегенді каждый раз айтып отырамын. Потому что мен сақты жағдайда болмасын деймін да, балалар түсіп, мысалы, ол ұнамайды ол мамандық, зачем, мысалы, ертең оған интересті болмайды оны істеуге. Сондықтан балаға мүмкіндік беріңіздер, балаңызды шектемеңіздер деген сөздер каждый раз айтып отыруға тырысамын. Ал бұл сөздер ата-аналарға әсер етеді ме екен? Мен енді барлығына деп айтпаймын, бірақ осы өз практикамда болды. Вот бір ата-ана келіп, өзі WhatsApp-қа да жаңағы маған алғысын жазып, сөйтіп деген ол ата-ана. Енді қазір бізде қалай, көбінесе прибыль жақты қарайды ғой. Мысалы, мынандай маман түссең, значит, сен болашағың осындай болады деген сияқты. Немесе балаларға біз көбінесе қалай айтып отырамыз, оқымасаң бітті, ертең там грузчик боласың, охранник боласың деген сияқты. Баланың миына соны құйып тастайды. Менің ойымша ол дұрыс емес. Балаға наоборот өзіне жаңағы самооценкасын көтеру, өзіне деген сенімділігін арттыру керек. Ал балаға және де енді прям еркіндік беріп қоюға емес, бірақ баланың жаңағы өзінің болашағын таңдауға еркін мүмкіндік беру керек. Қате таңдау да бұл, мысалы, опыт дейді ғой. Жарайды, бір неде мысалы ол түсе алмай қалды, немесе ол маман бола алмай қалды деген сияқты, ол үшін де ұрысып там жазалау керек емес, баланы керісінше ондай жағдайларда қолдау керек. Балалар болады, мысалы, келіп айтады, мен жаңағы мысалы әкешім жаңағы художкаға жазды дейді, мен бірақ ондайға барғым келмейді, мен мысалы басқа бір жаққа барғым келеді деген сияқты. Сол кезде міндетті түрде ата анасын шақырып сөйлесе алмайды. Неге, мысалы, балаңызда оған икемдігі жоқ, балаңыздың оған желаниесі жоқ, неге заставлятайсыз деген сияқты. Сонда ата аналар айтады, ертең нанын табады, ертең бүйтеді деген сияқты. Сол кезде мен өз оқиғамды айтамын. Сосын олар айтады, мінекей сіз жатып отырсыз ғой, деп жұмыс істеп жатсыз деген сияқты. Сосын мен айтамын, сіз жарайды, мен енді жарайды, у меня сошлось, иә, ертең сіздің балаңыз ол ұнамасашы. Маған енді мына жерде енді бастауыш, мен өзім басында бастауышқа түстім, маған бастауыш ұнаған жоқ, маған именно жаңағы мен психолог жұмыс істеген ұнады. Ал сіздің балаңызды олай болмасашы деген сияқты жаңағы балаға, ата анаға кері сұрақ қойғанда кішкене ойланып қалады. Сіздің
айтып жатқаныңыздан бір есіме келгені, сіз Инстаграм желісінде видео көрдіңіз бе? Бала футболмен айналысады, кішкентай жас өспірім, 7 жаста ма, 8 жаста ма футболмен айналысады. Әкесі футболмен айналысасын деп талап қойған, турникте асылып тұрып, корреспондент келіп, почему именно футбол деп сұраған кезде, ең соңында мен негізі гимнастикаға барым келіп еді деп жылап жіберген видеоны көрдіңіз бе? Жоқ. Көрмедіңіз, иә? Расымен де кәдімгідей сол видеоны қарап отырып, жүрегін елжіреп кетеді, расымен де көңіліне алып қаламыз. Расымен де ата-аналар көбінесе баланың болашағын ойлаймын деп баланың арманына қол сұғып жатады, иә? Бұл негізінен қате түсінік, және қазіргі кезде мұндай жағдайлар көп екендігін енді жасырсақ та, енді мұндай жағдайлар болып тұрады. Енді сіз мүлдем басқа мамандықты таңдаймын деп қазір психолог болып отырсыз, иә? Сіз айтып қалдыңыз, менің бір кумирім ретінде өзімді мұғалімімді айта аламын деп. Мүмкін оның әдіс тәсілдері маған жақсы әсер еткен шығар деп. Сол кісінің әдіс тәсілдерімен, психологиялық енді трюктарымен бөлісе аласыз ба? Осы кісіден мен осындай үлгі алдым деген секілді. Даже можно, знаете, по поводу тестов, сейчас же их большое количество. Может быть, у вас какая-то своя методика уже есть, да, за эти годы работы выработалась? Нет, біз олай прям қатты өз методикамызды қолдан алмаймыз. Біз ондай тест айтындай. Біз көбінесе жана өзіміз только тренингпен өткіземіз да баланы. Мысалы, менде балалар оқуда сүрініп теорияны көп алады, практика жағы балаларда кішкене енді аздау. Сондықтан көбінесе мен қандай да бір не болмасын, тренинг түрінде өткізуге тырысамын. Тесттерді жарайды, енді біз тесттерді береміз. Өйткені ол енді талап бойынша біз солай беріп алу керекпіз. Жаңағы суицидке байланысты, зорлық-зомбылыққа байланысты біз міндетті түрде тест аламыз. Кейін қандай да бір проблема болмасын, мен баланы тренинг өткізу арқылы жаңағы проблемадан шығуға көмектесемін. Өйткені тест шалықтырып жүретін сияқты, ол енді бала сүрінді күнделікті оқып атады, оны жаңағы теориясында өтіп атады да, практика жағында сен сүрінді бала кішкене демалады, кішкене білім жағынан кетеді. Сөйтіп тренинг арқылы, тренинг өткізіп, ойын арқылы өткізіп отырып, жаңағы өз керек сұрағыңды сұрап аласың, біліп аласың. Расымен де қазір бізді көріп отырған ата-аналар, расымен де біздің маманның, психологтың сөзіне құлақ асады деген сенімдеміз. Иә, Динар, осы орайда бірер минуттық үзіліске кезек беріп алсақ, кейін әңгімемізді жалғастыратын боламыз. Құрметті телекөрермендер, бірер минуттан кейін біз қайта ораламыз. Дорогие друзья, буквально пару минут, сразу после мы продолжим. Не переключайтесь, будьте вместе с нами. Сен менен өмірді мен зерттеп әлі көрмеймін. Өмір жайлы білгің келсе қартқа бар, қан майданнан жалғыз ұлы келмеген. Жесір келін бір нәресте көрмеген, жетім шалды бала орнына тербеген. Өмір жайлы не түсінем мен деген, өмір жайлы сұрай берме сен менен. Өмір жайлы білгің келсе қартқа бар, өміріне екеге кеткен өлмеген, жалған айып танылғанда көлденен, ақиқаттың аппақ туын бермеген. Содан сұра өмірді. Нені көрді, нені сезді, не білді? Неге ақылды, ақымақтан жеңілді? Біреу жылап, біреу неге көңілді? Телекөрермендер, тобыл тынысы бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Ерде бізге жаңадан қосылып жатқан телекөрермендер болатын болса, естеріңізге сала кетейік, бүгін біздің студиямызда қонақта мектеп психологы Динара Сыздықова. Әңгімемізді әрмен қарай жалғастырсақ, жалпы бала психологиясы жайында сөз қозғадық. Дегенмен ересек адамдармен де психологтар жұмыс істеуі керек деп жатамыз, иә? Көбінесе адамдар психологқа барудан ұялады. Бұл қате ұғым негізінен, иә? Әр адам өмірінде бір рет болса да психологпен кеңесіп көруі керек. Осы орайда не дейсіз? Иә, дұрыс айтасыз. Әр адам мысалы өмірінде бір рет болса да психологпен барып кездесіп, сөйлесіп, ішіндегі жан дүниесіндегі құпияларын, проблемаларын айтып бөліскен дұрыс деп ойлаймын. Мысалы енді қаншалықты қасында жан құрбым, подружкам болса да, барлық ішіндегі барлығын да айта алмайсыз ғой. А психологқа барып ішіндегі мысалы выговориться етті дейді ғой. Сөйтіп выговориться етіп мысалы не помешало бы. Осы орайда бос орын
енді тактикасы, әдіс-тәсілі бар ғой, қарама-қарсы бос орында отырып, өз-өзімен бір әңгімелесу деген секілді бұл адамдарға жақсы әсер етеді ғой негізі, иә? Әсер етеді, иә. Мысалы, олай ондай әдісті көбінесе, мне кажется, жаңағы психологқа барылмайтын адамдар қолданатын сияқты. Жаңағы өзіндегі жан дүниесін өзіне ғана айтып, одан бірақ көп толық болмайды деп ойлаймын, өзімше өзім ойымша айтқан, мен өзім ондайды қолданбаймын, өйткені сен оның проблеманы кімге айтасың, өзіне айтасың. Ол проблеманың шешімін таба білу керек, иә. Саған ешкім оны кеңес бермейді. Сен оны айтасың да, қайтып өзіне қабылдап аласың да, сол проблемамен ары қарай жүре бересің. Керемет. Ал қазір мектепте мектеп оқушыларымен қандай шаралар ұйымдастырылып тұрады негізінен осы психологияға байланысты? Психология баланста көп шаралар орынсталады. Біз мысалы күнделікті таңертеңнен мен бастап кешке дейін жаңағы баланың психологиялық денсаулығын бақылап отырамыз. Яғни бала стресстік жағдайда болмасын, таңертең баланы күтіп алғанда уже күтіп алған сәттен бастап баланың көңіл күйіне көңіл аударамыз. Егер де жаңағы келгенде бала енді болады, көп сөйлеп ұқсаған баған или таңертең ата-анасы да тұрғанда өзі жанталасып настроениесі болмай балаға ұрсып жібереді, ол бала мектепке келгенде уже ренжулі болып келеді. Сондай балаларды түрінен байқасақ, ондай балалармен сразу жұмыс істейміз, шақырып алып сөйлесіп жаңағы не болғанын анықтаймыз. Сонымен қатар бізде түрлі тренингтер өткіземіз, түрлі ойындар өткіземіз балалармен қызықты болу үшін. Енді айтып тұрамыз, әрбір маман өзінің білімін үнемі түрде жетілдіріп тұру керек деп, осы орайда мүмкін біліктілігімізді арттыру мақсатында белгілі бір курстарға, белгілі бір енді байқауларға қатысып жатырсыз, иә? Курстарға, тренинг, семинарларға қатысып тұрасыз ба? Иә, қатысып тұрамын. Бүкіл осындай психологияға байланысты қандай да бір курс болсын, тренинг болсын, нелер жарыстар болсын, қалдырмауға тырысамын. Неке жазда Алматы қаласына жіберіп жатыр оқуға, оған да барамын. Ол жақта басқа мамандармен тәжірибе алмасу өте көп плюс береді. Мысалы, өз копилкаңа деген сияқты, мына біреудің жұмысын көресің, өзіне мысалы тұрып отырасың, яғни мынаны өзінде мынаны өзгертуге болады деген сияқты, былай жұмыс істеуге болады деген сияқты өте көмек көрсетеді. Иә, расымен де психология енді кең зерттеліп келе жатқан тыңғырықтар ғой, мүмкін жаңа тәсілдер, тың тәжірибелер, әдіс тәсілдер тағы да пайда болып жатқан шығар, иә? Бұл орайда осындай курстардың біліктілікті арттыру семинарларының маңызы зор, иә? Енді ең алдымен сізді студиямызға келгеніңіз үшін үлкен алғысымызды сізге білдіреміз. Қалалық деңгейдегі үздік маман атандыңыз, үздік жыл психологы болдыңыз. Осы жеңісіңізбен сізді тағы да бір мәрте құттықтаймыз. Енді алдағы жылда облыстық деңгейден орын алып, республикалық деңгейде жүлдегер атанып, біздің студиямызға қайта келесіз деген үміттеміз, иә? Егер де өзіңіздің жақындарыңызға, немесе мектеп оқушыларына, өзіңіздің қазір жұмыс істеп жүрген білім ордасындағы оқушыларға, ата-аналарға, мектеп оқушыларына, мұғалімдерге айтар бір ізгі тілегіңіз болса, екінші камера сіз үшін. Рахмет сізге. Мына жерде мен көбінесе ата-аналарға айтқым келіп тұр, енді пайдаланы бұл сәтпен. Қазір бала тәрбиесін қаншалықты қиын болса да, баланы қатты шектемеңіздер. Баламен күнделікті бір 5-10 минут болса да сөйлесуге тырысыңдар. Қазіргі ата-аналар бізде енді жұрттың баласынан қалмасын деп жүреді. Яғни жұрттың баласынан қалдырмаймын деп өз балаңыздан айырып қалмаңыз. Күнделікті жұмыстан келген кезде бір жоқ дегенде бір 10-15 минут болса да балаңызға көңіл бөліңіз. Балаңыздың көңіл күйіне назар аударыңыз. Күнделікті жаңағы мектепте болған іс-әрекетін сұраңыз. Қандай не үйренді деген сияқты. Мысалы, ата-аналар енді барлығымызда мысалы телефонға отыруға уақыт табамыз ғой. Сол телефонда отырғанша балаларыңызға кішкене көңіл бөліп, балаңызбен сөйлесіп, ішіндегі жан дүниесін білуге тырысыңыздар. Спасибо вам большое, да, Жанар. Хочется выразить благодарность за то, что посетили нашу студию. Действительно, тема очень интересная, да. Была возможна как для детей, как для молодого подрастающего поколения, так и для взрослых. Что-то узнали для себя, да, из этой беседы вынесли. Вынуждены мы прощаться с первым блоком гостей, потому что время ограничено в программе «Тубулт у нас». Прямо сейчас небольшая музыкальная композиция, да, наверное же. Сразу после нашей студии появится не менее интересный второй гостевой блок. Будьте вместе с нами и не переключайтесь. Осы орайда тағы да бір мәрте алғысымызды білдіреміз. Біздің студия сіз үшін әрдайым ашық дегіміз келеді. Құрметті телекөрермендер, бірінші лекте мейманымен сұхбатымыз өзінің логикалық қорытындысына келді. Бірер минуттан кейін қайта ораламыз.
Әдетті бәрі тәтті-тәтті бәрі басында Уақыт өте кете бұы қалады басыла Бірақ өзгеше ерекше бөлекше біздің жай Себебі сиқыр көпір бар арада арасында Түсіні бал, сезіні бал, менімен болады өмірің бал Қабылда бал, оғыны бал, бұл жолы айтқаным келеді дәл Себебі екеумізге не керегін білемін Алыстамай сондықтан жанымда қал Жаным ау, сен уайымдама Түсінетін мен ғана Ал мені тек сен ғана Тек сен алаңдама Сенші маған, келші маған Әндетімін сені сағынғанда Теңетімін аппақ атқан таңға Жүрегімнің жарып шыққан әні бол Мейірімге толы өмір мәні бол Болшы жаным, бол жақын жаныма Әндетімін сені сағынғанда Теңетемін аппақ атқан таңға Жүрегімнің жарып шыққан әні бол Мейірімге толы өмір мәні бол Болшы жаным, бол жақын жаныма Әдетте сені берік беру керек жүрекке Көрейік сүйіп от сезімге жанып күйіп де Қолымнан ұста сеніп жаным маған еріп көр Жетелеймін екеумізді тек биік-биікке Түсініп ал, сезініп ал Менімен болады өмірің бал Қабылдап ал, ұғынып ал Бұл жолы айтқаным келеді дәл Себебі сені ғана шын жүрекпен сүйемін Сондықтан алыстамай жанымда қал Жаным ау, сен уайымдама Түсінетін мен ғана Ал мені тек сен ғана Тек сен алаңдама Сенші маған, келші маған Бұл әсемен екеуміз жайында Айтшы маған жүрегің дайын ба Айтылар сөздердің бәрі айтылды Арғы жағын өзің ойлап пайымда Айналмасын шын сезім ойынға Әндетемін сені сағынғанда Теңетемін аппақ атқан таңға Жүрегімнің жарып шыққан әні бол Мейірімге толы өмір мәні бол Болшы жаным, бол жақын жаныма Уважаемые телезрители, наш эфир продолжается. В нашей студии появился долгожданный второй блок гостей на такой прекрасной музыкальной ноте. Мы рады приветствовать, конечно же. Ну, кстати говоря, мы буквально недавно виделись с нашей сегодняшней героиней Гульнара Латыпова, общественный медиатор. А где мы виделись сегодня, наверное, она более подробно и расскажет. Да, я очень рада, что ваш канал освещает эту тему, потому что это очень актуальная тема. Сегодня мы провели республиканскую акцию «День открытых дверей кабинетов медиации Ассамблеи народа Казахстана по Кустанайской области». А мероприятие очень нужное, потому что, вы сами знаете, конфликтная ситуация продолжается, люди недопонимают, возникает очень много непростых ситуаций. И все это возникает из-за того, что люди, конечно, мало информированы. Несмотря на то, что все мы сидим в гаджетах, в телефонах, читаем, но читаем мы очень мало и читаем порой не ту информацию. И вот сегодня был день открытых дверей, специально посвящен тому, чтобы пришли все люди, все желающие, пришли школьники, студенты, руководители некультурных объединений, просто граждане, которые неравнодушны к будущему нашему. И поэтому они хотят узнать, что же такое медиация, мы это неоднократно говорили. Они получили определенные консультации. Было у нас несколько человек, был психолог-тренинг. Вот я, общественный медиатор, по своему направлению блоку вела консультации. И в целом провелась большая, огромная работа на самом деле.
пришли заинтересованные люди, которые хотят в будущем точно так же научиться разрешать конфликты. Пришли школьники. Вы знаете, меня очень порадовало в этот раз. Несколько лет назад мы проводили обучение школьной медиации в одной из школ нашей города. А кого обучали, учителей? Или? Нет, школьников. А, школьников. Школьная медиация, да. И я, пожалуй, озвучу эту школу, да, чтобы все-таки в школе тоже было приятно. Это была первая школа. И вот сегодня подошел уже студент одного из колледжа нашего города и сказал: «Вы знаете, вы приходили к нам в школу, я вас помню, я вас знаю, я специально пришел, специально сел к вам, и вот хотел бы какие-то вопросы узнать, решить и так далее». Вы знаете, было очень приятно. Вот тогда-то мы заложили основы еще несколько лет назад, и вот сегодня он уже студент. Росточки. Да, да, росточки. И я надеюсь, что он вот эту активность, свою активную жизненную позицию будет продолжать уже в своем одном из колледжей Кустаная. То есть работа по факту ведется. Может быть, она не такая расширенная. А мы не сомневались. Прямо вы говорите, как будто мы вам не верим. Нет, вы знаете, к сожалению, многие люди, конечно, думают, ну вот это все как-то разово. Да, это разово. Возможно, оно не всегда имеет какой-то результат. Но работа ведется. Извините, пожалуйста, я вас перебью и скажу, что, уважаемые друзья, кто-то так думает, что это разовая акция, я не понимаю вас, потому что если вы смотрите телеканал Кустанай, мы на постоянной основе освещаем эти мероприятия, которые проводят медиаторы, да, какие-то профессиональные, общественные, я не знаю, как они правильно называются. Молодой человек, но уже не молодой, конечно. Студент? Такой, самый классный медиатор, я его называю в области, не знаю, как его зовут. Угу. Борода у него есть такая. Я к чему веду? Вот то, что вот с этим вот прекрасным человеком и профессиональным медиатором, для меня он просто number one в Кустанайской области. Мы вообще там целые разыгрывали истории, как будто бы я пришел к нему на прием вместе со своей женой. У нас там конфликтная ситуация вплоть до развода, и благодаря ему у нас все это разрешилось. И много мероприятий. Да. Институт медиации для этого и создан, что наши суды, к сожалению, оказались перегружены вопросами, которые порой можно решить в стенах дома. Но нужен человек, который бы, наверное, помог это разрешить. Он, конечно, не решает вашу проблему. Проблему решаете только вы сами. Но вот сделать так, что эта проблема решилась, это, конечно, вопрос медиатора. И я вот хочу сказать, да, вы сказали о тех людях, которые являются, я бы так сказала, глыбой в нашем городе, которые профессионалы, они начали с самого первого дня работать по этому вопросу. И, конечно, вам очень-очень повезло, что вы подопали именно к нему. У него в команде очень много людей, которые делают свою работу. И я хочу сказать, что у нас вообще в Кустанайской области открыто 14 кабинетов медиации. Два из них в городе Кустанай. Это при Ассамблее народа Казахстана и в суде. Поэтому все желающие в любой момент могут прийти в наш дом дружбы, как я всегда говорю, и вам всегда помогут. Любой конфликт. Да, бывают семейные, трудовые, личностные, школьные. Очень много видов конфликтов, этнические конфликты, вот, которые не стоит выеденного яйца. Это эмоции, эмоции, еще раз эмоции. И я всегда говорила, говорю и буду говорить, больше читайте истории, исторических книг, и тогда никаких проблем не будет. Проблема изначально, конечно, в этом. Дело в том, что, опять-таки, наши сети освещают порой неправильно, в смысле выдержки, а глубину. А читать нам некогда, а детям некогда. Подробности. Да, для этого существуют историки. Я, конечно, очень рекомендую обратиться к историкам. Вот не знаю, опять-таки, как у вас, но у нас дома есть книги по истории Казахстана. Они уже очень потрепанные. Это еще училась я в школе, моя сестра, я в институте училась, но мы читаем. У нас есть почти вся литература казахских писателей. Мы очень подробно это знаем. И любой вопрос, прежде чем написать, как я говорю, комментарии в социальных сетях, все-таки изучите глубину вопроса. Глубину вопроса, и тогда будет все ясно и понятно вам лично. И вы тогда примете правильную жизненную позицию. Ну, знаете, готовясь к эфиру, наткнулся на такую статью, где было написано о том, что медиация не очень, так скажем, активно развивается в Казахстане, не так быстро, как хотелось бы, да, не совсем не в том направлении, не знали, что они имели в виду, потому что, как вы ранее сказали, да, и у меня не было времени углубиться. Вот свое мнение по этому поводу выскажите, пожалуйста. Вы знаете как? Конечно, так говорят опять-таки те, кто достаточно не информирован.
Работа ведется. Она не Нет, может смотрите, быть смотрите, ведется быстрой. У нас в Костанайской области, мы это видим, да. А по всему Казахстану тоже ведется. Это ведется громадно. Вы знаете, постоянно проводятся, ну вот сейчас новые технологии в программе Zoom, обучающие семинары, совещания. Я лично тоже в них участвую, вижу всю эту работу. Но, понимаете, это, так скажем, новое направление. Нужна теория, нужно изучать историю. Дело в том, что вот когда мы опять-таки обучаем школьников, я всегда рассказываю исторический момент. Это началось еще в 60-х годах в Соединенных Штатах Америки. Даже они еще в этом вопросе не такие профессионалы. Затем их подхватила Европа, 70-е, 80-е годы. Мы начали в 11-м году. В других дружественных нам странах намного позже. Но у них работа позже началась, но началась более активно. Но там есть свои предпосылки, причины. У них больше возможностей человеческого фактора. У нас свое. И поэтому говорить, что что-то идет не так, оно возможно. Кто не работает, тот не ошибается. Но работа ведется колоссальная. Да, вот. Кстати, и, конечно, говоря, у нас есть свое какое-то особенное направление. То есть Казахстан выбрал какой-то свой путь, да, отдельный от других, вот насколько мне известно. Ну, он как бы не отдельный, это же общеисторическое, жить в мире, в дружбе, в согласии. А-а-а. Ничего не изменились, истины все те же самые. Да. Мы против войны, мы вообще, мы за мир. Так во было всегда. Мире. Да, и поэтому уж прям такой особенной модели, как говорится, вы сами понимаете. Uh-huh. Но мы идем своим путем. Не может быть все одинаково. В вашей семье одни обычаи, традиции, в нашей семье другие. Но мы должны их, как говорят, найти точки соприкосновения и найти взаимопонимание. Я уже тоже неоднократно говорила, в наших во всех семьях есть бешбармак, баурсаки, мы уважаем все праздники. И окружку и православные, да. И вот этим-то, наверное, мы и отличаемся. Да? И яйца красим. Это, да, вот, мне да, вот это вот больше да, всего всегда и нравится. Да. Итак, смотрите, заниматься школьной медиацией, на мой взгляд, сложнее. Потому что там все-таки у вас взаимодействие с детьми, там где-то еще не совсем окрепшая психика, да, а здесь уже более взрослые люди, с ними попроще. Я прав? Да, вы правы. Ну, начну с того, что вот очень многие говорят, что медиацией вот нужно начинать заниматься в вузах. В среднего звена, когда уже студенты уже что-то знают, какой-то опыт и так далее. Вы знаете, не соглашусь, это мое личное мнение, начинать надо с пеленок, со школы. Чем раньше, тем лучше. Поэтому именно я занимаюсь именно школьной медиацией. Вот именно, что дети очень многого не знают, но совершают ошибки. И, к сожалению, порой эти ошибки уже потом нельзя изменить. И они влияют на ваше будущее. Это я говорю всем. Вот. И чтобы вот такого не было, дети уже с 5 класса могут быть школьными медиаторами. Мы рассказываем, как решать конфликты, в каких случаях это может сделать сам ребенок, школьники, когда уже нужно привлекать взрослых, общественность и так далее. И все-таки нужно начинать со школы. Да, дети, они не виноваты, в их возрасте они не могут знать много, столько информации, ни юридической, ни экономической, ни политической. Их задача учить школьные предметы. Все остальное, конечно, я лично возлагаю большую ответственность только на мам. Все-таки я считаю, папа должен работать, зарабатывать деньги. А вот именно вот сегодняшний день открытых дверей я немножко опять показал. Вот приходили дети. Дети были школьники 8, 9, 10, 11 классы. И я задавала им один и тот же вопрос. Твое желание, твое будущее, что ты хочешь, твои мечты. И, к сожалению, большинство из них не может ничего ответить. Хотя нужно уже определяться, нужно ставить какие-то точки, идти, к чему-то конечно. Стремиться, какие-то задачи перед собой ставить и достигать их. Нельзя плыть просто по течению, ведь речка бывает разная. Можно заплыть в чистую воду, а можно заплыть в недостаточно чистую воду, да? И будешь всю жизнь по течению... Или под камень где-нибудь. Не той реки, да. Да, кто виноват? Ну, сам. Да, на самом деле это страшная картина, да, Жанат, на мой взгляд, потому что дети уже, в принципе, и с ними же все-таки большая работа проводится и в школах, в том числе, это же нужно отметить, да, большое количество разных предметов, да, и по профориентации с ними работают, но почему? Это тоже проблема, но проблема, наверное, уже, которую мы разберем в другой, да, программе. Сейчас от медитации, медиация. Да. Вот, знаете, хорошо, что я сейчас немножко споткнулся. Оказывается, многие люди путают
медиацию и медитацию и даже думает, что медиация это то же самое, что медитация. Никогда он еще не менде был. А вот Жанара, она сидит и думает, вообще о йоге разговаривает. Осыған дейін біздің бағдарламамызға Гүлнар ханым ең бірінші рет келген кезде мен негізінде медитация мен медиацияның бір деп ойлағам. Одан кейін бағдарламаның арқасында екеуінің аражігін ажырата білдім. Итак, почему так происходит? Ну, скажу... Это необразованность? Нет, это просто похожие слова. И то, и другое – это хорошо. И медитация хорошо, и медиация хорошо. Уметь надо делать и то, и другое. И даже в процессе медитации, наверное, можно найти какой-то выход из той или иной проблемы. Да, да, вы правы. И я бы еще хотела пару слов сказать. Решение проблемы простое, на предыдущий вас вопрос хотел сказать, нужна системность. Системность и еще раз системность. Конечно, сейчас у нас все происходит точечно. Вот когда мы проработаем систему, мы сейчас работаем также со школами, чтобы разработать эту систему, чтобы охватить все школы в городе для начала, затем уже области, и тогда будет результат. Сейчас, конечно, даже если цифры посмотреть, это цифры незначительные. Даже в процессе обучения школьников это класс, два, три. Цифры, ну, не такого масштаба, да. Когда это будет уже школы, полный охват школ, это будут цифры намного значительнее, работы будут вестись. Естественно, в городе будет совершенно через год, через два другая ситуация. Но я вам хочу порадовать, что буквально сейчас, да, где ведется работа по охвату, создаются программы, работа ведется очень большая, чтобы все-таки ситуацию среди школьников наладить и вообще в целом наладить по городу. И у нас вот запланированы мероприятия в Ассамблее народа Костанской области, Доме дружбы, на которые, конечно, бы тоже хотела всех пригласить. Они будут проводиться с массовой информации обязательно осветят даты. У нас будет проводиться обучающий семинар для руководителей этнокультурных подразделений, для молодежи, где мы будем рассказывать, как решать этнические конфликты, этническую ситуацию, разъяснять, показывать. Но дело в том, что именно в этом ситуации будут присутствовать профессионалы, которые, в принципе, знают, как это делать. Поэтому, если вы придете туда, вам будет еще больше понятно, как разрешать этнические конфликты. Также мы продолжаем работать по школьной медиации. Будут проводиться также семинары, тренинги по программе «Школьная медиация. Народная дипломатия». Охват в этом году мы планируем намного больше школ охватить. И планируется провести выездные студенческие тоже семинар-тренинги для студентов вузов. Вот здесь уже планируется охватить 200-300, ну а мечта 500 человек за раз. То есть обучить большую аудиторию уже действительно более-менее профессиональных людей, ну, студентов я имею в виду, которые уже что-то знают и в юриспруденции, и в психологии. Вот до меня, да, у вас психолог выступал. Вот уже люди, которые более-менее понимают и знают направленность. Вот. И планируется провести трехдневный семинар, тоже обучать профессиональным переговорщиков и профессиональных медиаторов. Дело в том, что в рамке тех событий, которые январские произошли, опять все немножко изменилось. Нам теперь нужны не только медиаторы, но и переговорщики. Это немножко разные люди, как вы сказали, медитация и медиация. Парламентеры, да, некие? Ну, да, нет, но это люди из народа, и опять-таки люди тех, которые меня не послушают, толпа. С толпой руководить очень сложно, и нужны именно вот такие люди. Их должно быть, естественно, немного, но они быть должны, нужен опыт, опыт и опыт. И вот будет проводиться такое обучение. А вообще, опять, на уровне государства у нас в этом году государство должно обучить, ну, я могу ошибиться, поэтому, да, около 18 тысяч медиаторов. Это почти, да, больше 1000 медиаторов на каждую область Казахстана. То есть вот такие профессионалы должны влиться в нашу жизнь. Люди, которые будут решать, помогать, решать конфликты и... А где их обучают, этих вот медиаторов? И по профессии они кем должны быть? Есть ли какие-то строгие рамки, за которые выходить нельзя? Или это может быть хоть экономист, хоть юрист, я не знаю? В законе четко оговорено, кто может быть. Профессиональный медиатор может быть гражданин, имеющий высшее образование, от 25 лет, который прошел обучение, имеет документ соответствующий. Это долгое обучение, это по
финансам, как вы понимаете, тоже определенная сумма. Вот. Непрофессиональным медиатором или общественным медиатором, как нас сейчас всех называют, может быть любой достигший 40-летнего возраста, имеющий любое высшее образование и, самое главное, имеет богатый жизненный опыт. Вот это, наверное, самый главный пункт. Какую-то корочку получать не нужно. Нет, есть. Зачем же? Нас обучили профессиональные медиаторы, мы также обучались, у нас имеется сертификат, и мы также работаем. Единственное наше отличие, это, я уже несколько раз подчеркивала, это общественная деятельность, но не работа. Нам за это деньги по закону брать нельзя. Это все на добровольных началах. Это такой посыл души, волонтерство, я бы так сказала. Когда у вас есть все, и вот хочется чем-то или наоборот. Заниматься. Почему? Когда у вас нет ничего, вас ничего не сдерживает, и вы хотите подарить радость миру, почему бы и нет? Интересная, интересная, конечно, позиция. А вообще, если вот более наглядно и на примере разобрать, то есть медиатор, он решает не только какие-то бытовые, да, проблемы, когда, допустим, там семьи на грани развода, допустим, я не знаю, когда два друга, там, не знаю, один из них не отдает там, долг, да, или что-то такое. Какие еще проблемы разбираются? Их множество, да, наверное? Да. Вот. Просто я хочу, чтобы люди вот больше вот узнали с сегодняшнего эфира. Время подходит к концу, а у нас такой гость шикарный. Вы знаете, вот вы тоже сейчас сделали словесную оговорку. Так. Она была в вашей речи. Угу. Медиатор не делает, скажем так, ничего. Он помогает. Решения все-таки принимают сами стороны. Прийти, да. Просто они могут не информированы, они не могут знать, как можно с точки зрения психологии, конфликтологии решить тот или иной конфликт. Всегда можно договориться. Наши политики садятся за стол переговоров. Это единственное правильное решение – найти правильный выход из сложившейся ситуации. Медиатор то же самое. Просто это происходит конфиденциально, это происходит в определенных кабинетах, вам помогают. Ну, если нужно, дадут консультацию юридическую, любую консультацию психологическую. Вот. И вы сами придете к решению. Порой просто у вас эмоции. Эмоции, эмоции, еще раз эмоции. Спасибо большое за то, что посетили нашу студию. Действительно, ну вот, кому же она, телезрителям объяснили, да, что такое медиация, тема сложная, но благодаря такому спикеру, как вы, я думаю, мы поняли, да, более понятнее нам стало, в принципе, who is who, как говорится, да? Постоянный наш гость, постоянный спикер нашей программы, нашего телеканала. Неравнодушный к судьбе нашего города. И главное, все бесплатно, да, еще это тоже нужно отметить. Я бы вас еще хотела пригласить. Теперь мы будем проводить день открытых дверей, республиканская акция, каждый квартал. И теперь придем. У нас запланировано в мае месяце. Всех приглашаем. Обязательно. И поможем, будем. В чем сможем. Придем обязательно. Уважаемые друзья, к сожалению, эфирное время у нас ограничено. Эфир подошходит уже к своему логическому завершению. Мы вынуждены с вами прощаться. Берегите себя. До новых встреч. Келесе, аптада джезис кинчи. Эм болып өмір сыйласын, көңілсіз жүрген жандардай, күлкіден езу жимасын. Күлкі витамин, көңіл көтерер, кейде бүлмейді ау, кейбір көкелер. Күлкі шаттық қой, шыңға жетелер, күліп жүріндер, ойнап күліңдер. Сен көңіл қалатын, жаныңда мейірім табатын. Көңілсіз өтпесін өмірің, аясылмен өтсін сағатың. Күлкі витамин, көңіл көтерер, кейде көлмейді ау, кейбір көкелер. Күлкі шаттық қой, шыңға жетелер, күліп жүріндер, ойнап күліңдер. Күлкі витамин, көңіл көтерер, кейде көлмейді ау, кейбір көкелер. Күлкі шаттық қой, шыңға жетелер, күліп жүріндер, ойнап күліңдер.